Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Қазақтың рухани Гиппократы Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты хакімнің 45 қара сөзін талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Енді бір қадири халімізше өз ойымызды қосып бір заманауи үлгіде талдап жатқан жайымыз бар. Енді жылыстай-жылыстай біз 25-ші қара сөзге де келіп жатқан келіп қалыппыз. Бүгінгі менің қонағым белгілі жазушы, тарих порталының қызметкері, әріптесім бір жағы Есбол Нұрахмет. Әуелі есеке бұл қара сөздің жалпы дәстүрі былай. Абайдың қара сөзі оқылады, белгілі енді үлкен болса 2 бөліп 3 болып деген секілді оқимыз. Ары қарай өзіміздің ойымызды, пікірімізді қосақтап, бүгінгі заманмен байланыстырып талдаймыз. Онда кеттік. Абай айтады 25-ші қара сөзінде: балаларды оқытқанда жақсы, бірақ құлшылық қыларлық қана, түркі танырлық қана таза оқыса болады. Оның үшін бұл жер дарулахрап, мұнда әуелі мал табу керек, оның соң араб парсы керек. Қарын аш кісінің көңілінде ақыл бойында ар ғылымға құмарлық қайдан тұрсын. Аша ішімге малдың тапшылығы да ағайынның араздығына уә әртүрлі пәлеге ұрлық, зорлық, қулық, сұмдық секілді нәрселерге үйірлендіруге себеп болатығы нәрсе. Мал тапса, қарыны тояды дейді. Біз енді осы жеріне дейін талдайық. Бір. Иә. Жалпы бұл Абайдың циклді дүниесі. Алдында да біз баланы қалай тәрбиелейміз, өз бала деген не деген нәрсе. Абайдың алдыңғы қара сөздерінде де біз талдап өткенбіз. Мына соның бейне бір жалғасы іспетті. Бұл жерде енді Абай әлеуметтік былай ғой, Қазақтың 19-шы ғасырдағы психологиялық қалын, әлеуметтік қалын, тіпті рухани қалын қағазға қаттаған адам ретінде біз білеміз ғой. Сондықтан мына жердегі мәселе кішкене метафизикалық ішкі болмысқа қарай үңілу секілді, ол әлеуметтік мәселесі емес, жалпы мазмұнды мәселесі секілді. Сондықтан да құлшылық мәселесі, жаратушыны тану мәселесі деген секілдіге тиянақ қылып тұрған біз Абайды көріп отырмыз. Ал енді қалай десек те, осы құлшылық қыларлық қана, түркі танырлық қана дейді. Сосынен айтып келеді, араб пен парсы керек дейді. Қарын аш кісінің көңілінде ақыл бойында ар ғылымға құмарлық қайдан болсын дейді. Осы жерде енді біз енді білеміз жалпы мына қажеттілік иерархиясы дегенді. Абрам Маслоудың сол кездегі ол жалпы мына 5 қағидаттың негізінде адамның құндылықтарын айтып өтеді ғой. Жалпы бізді керісінше мына социалистік жүйеде әуелі қарын тоқ болу керек, одан кейінгі шаруалардың ретіне қарай ол 5 өлшем бірліктің көктей өтіп ең жоғарғы тұлғалық қасиетке дейінгі Абрам Маслоу талдап өтеді ғой. Оның барлығы ғылыми негізде алынып отқан дүние. Бірақ өкінішке қарай сол қажеттілік иерархиясы, біз қажеттілік пирамидасы социалистік жүйе үшін төңкеріліп қалған. Ең бірінші сіз патриот болуыңыз керек, жаңағы еліңізді жан дүниеңізбен сүюіңіз керек деп тұлғалықты ең бірінші біріншіге қояды. Керісінше Абрам Маслоуда ең бірінші адам өзінің қажеттіліктерін, тамағын, ішіп жемін өтеу керек дейді. Сонда ғана мысалы Абайдың да айтып отқаны осы мәніндес. Шындығында адам қарны тоқ, адамның көңілінде ғылым болмайды, кісілік болмайды. Аштық пен соғыс деген мәселені таласбек талдағанда деп білесіз, адам қарны ашқан адамның қандай кісіліктен тысқары дүниелерге баратындығын. Ары қарай өзің ой қосақтап отырсаң, бұл жерде енді алғашқы абзац, бұл өзі осы 25-ші қара сөздің өзі бір 6-7 абзацтан тұрады екен. Осының әр абзацы өзінше бір ой түйіні секілді, өзінше ой бөлігі секілді келеді екен. Осындағы енді алғашқы абзацта айтып отырған шынымен де жаңа өзіңіз айтып отырғандай, бұл әдем әуелі адам шын мәнінде ең әуелі ол хайуан адам. Саяси жануар дейді ғой. Иә, әлеуметтендірілген хайуан. Біздің мысалы неден жануардан артықшылығымыз бір ақ нәрсе, ол сана. Және сол сана арқылы өзіміз қабылдаған ақпараттардың арқасында біз өзіміз жетілдіреміз, өзіміз жаңағы биік сатыға көтереміз. Ал осы жердегі осы әуелі сіз ең бірінші түп негізде сіз хайуан болып тұрған соң хайуанға не керек? Әуелі сол қарының тоқтығы керек.
Жанның тыныштығы керек. Осы болмайынша, Абайдың өзі бірінші қара сөзінде де айтады, қылым қуарғада қылым сөзін сөйдесер адам керек, жаңағы ненің тоқтығы керек деп. Қардың тоқтығы. Иә. Осы енді жалпы қара сөздерінде толықтыра келіп осы жердегі енді 25-ші қара сөз негізі балаға не сал деп бұл жерде балаға білім инвестициясын сал деген сөз ғой енді бүгінгі сөзбен айтқан кезде. Қазір енді қарап отырсаңыз дүниенің қазір емес бұл енді жалпы адамзат тарихында солай болған. Қай мемлекеттің мәдениеті ғылым білімі алға озат, сол мемлекет күшейет, мәдениетін жаят. Әдетте екі адам пікірлескен кезде де, бетпе-бет сөйлесіп қалған кезде де қайсы адамның мәдениеті мен білімі, ғылымы артық болса, сол адамға екінші адам белгілі деңгейде басын иіп тұрады. Осының өзі-ақ ұлттың әлеуетін көтеруге ең бірінші ғылым білім керек екендігін түсіндіреді. Ал ғылым білімге жететін адам бүгінгідей жаңағы таңның атысы, кештің батысы тек қана тіршіліктің қамымен былайша айтқан кезде хайуандықтың алғашқы этаптан хайуандықтан біз жоғары көтеріле алмай тұрмыз ғой. Біздің негізгі уайымымыз, ойымыз тек қана жаңағы қарнымыздың тоқтығы. Өйткені толық қамтамасыз ете алмай жатырмыз қарынның тоқтығын. Ал қарынның тоқтығын толық қамтамасыз еткендер олар жаңағы рухани дүниені ойлай алмай жатыр. Осындай бір парадокс қоғамға келіп қалғанбыз дейді бүгінгі немен алып келіп айтатын болсақ. Абай бүгін өмір сүретін болса тура осыны айтар еді мысалы. Осы жерде біз енді мынандай да бір шаруалар бар ғой. Кейде қарны тоқтық жұмыс жоқтық. Азырар адам баласын дейді. Біз міне қарны тоқтық пенде кейде Абай осыны негативті тұрғыдан да айтады. Ал енді біз жаңағы осы адамның тұлғалық қасиеттерінің жетілуіне ең бір септік тиетін мәселенің бір ең бірінші тағанның өзі адамның киімінің болу, тағанның болу десек, Абай осы жерде тағы да бұлт беріп тағы бір ой айтып отыр. Неге ол аздырады адамның баласын? Бұл жерде Абайдың жаңағы не туралы айтатын жер бар, тәрбие туралы айтатын жер бар. Ненің адамды жасайтын оның әуелі ата-анасы, ортасы, замандасы деп. Сондықтан бұл жерде біздің қоғам белгілі деңгейде жалпы беттік ұлт болып белгісіз бір бағытқа кетіп бара жатырмыз шынын айтқан кезде. Енді мен өзім солай сезінемін, солай ойлаймын. Айналамыздағы адамдар бүгінгі пандемияда болып жатқан жағдайлар осының барлығына қарап, біздің қоғамның рухани жағынан, білім, ғылым жағынан өте төмен деңгейде, өте әлсіз деңгейде екендігін көрсетіп отыр да. Ал сіздің қоғамыңыз, айналаңыз бір беткей болатын болса, әдетте кез келген керемет қандай бір керемет жаңағы тұлға болсын, оны өзінің қоғамы билемей қоймайды. Ал ол өсіп енді өсіп келе жатқан, өркендеп келе жатқан жас бала. Ол әуелі несін жаңағы бала кезінен несін ғана тамағын ғана қанағаттандыру, тіршіліктің ғана уайымымен жүрді де, ал тіршіліктің уайымын жапты мысалы. Оған неге жетті? Бірақ оған дейін жаңағы рухани жақтан сұраныс оған не болған жоқ қой, ізденісі болған жоқ қой. Бұл жерде әңгіме былай да, руханиға ізденісі бар адамға, рухани ізденісі жаңағы ғылымға, білімге ізденісі бар адамға инвестиция салу керек та әңгіме. Бұл жерде осы 25-ші қара сөздің өзінде соңғы жағында айтады ғой, жаңағы осы 3-ші абзацында. Жаңағы енді біздің қазақтың баласын айтады, біреуі жаңағы біреуге не көрсетсем деп, жандай шаптық қылсам деп, сөйтіп оқиды деп. Сондай нелерге инвестиция салғанның не пайдасы бар мысалы? Оны оқытқанның не мәнісі бар, не пайдасы бар, не құны бар оның? Осы дүниені айтып отыр да бұл жерде де. Сондықтан ол енді сырғып-сырғып болды, неге де келеміз? Екінші абзацты оқысаңыз. Иә, бәрекелді. Енді бұл жерде жаңа сіздің ойыңызды тұздықтай кетейік. Салабиев деген орыстың ең үлкен жазушысын біліп отырсыз. Сонда мына таптық бөлінушіліктер бар деп айтады ғой енді. Таптық бөлінушілік сонда мына ол мынандай дүние айтады. Егер бір адам кедей болатын болса, бір адамның әлеуметтік тұрмысы төмен болатын болса, ол тағдырдың жасаған дүниесі ме? Ал егер бір адам ауқатты болатын болса, сол ауқатына қарай ақыл ойы да сол әлеуеті биік болатын болса, бұл да тағдырдың жасаған дүниесі ме дейді. Жоқ жоқ, мен бұнымен келіспеймін дейді. Шындап келгенде жақсы және жаман деген таптың болуының өзі бұл тікелей әлеуметтік тіршілігіне байланысты дейді. Яғни әлеуметтік тұрғыдан
ана жақсы адам жақсы сөздерді сатып алатын мүмкіндігі бар, жақсы оқуларды, жақсы мінездерді, жақсы көзқарастарды жетілдіру мүмкіндігі бар да, екінші біз жаман деп отырған нәсіліне төмен деп отырған адам оның дамуының ешқандай алғы шарттары болмағандықтан ол сол бір орында қалып кетті дейді. Сондықтан бізде жаман жақсы деп отырғанымыздағы мәселе ол жаратқанның оның денесіне салған мәселесі емес, яғни дамуындағы әлеуметтік мәселесіне тікелей қатынасты деген дүниені айтады. Өте дұрыс. Ал енді ары қарай жылжайық. Онан соң білім түгіл өнер керек екен дейді. Соны үйренейін, не балам үйретейін, ойына жақсы түседі. Орысша оқу керек, хикметте, малда, өнерде, ғылымда бәрі орыста тұр. Зарарынан қашық болу, пайдасына ортақ болу, болуға тілін, оқуын, ғылымын білмек керек. Оның себебі олар дүниенің тілін білді, мұндай болды. Сен оның тілін білсең, көкірек көзің ашылады. Әрбіреудің тілін өнерін білген кісі онымен бірдейлік дағуасына кіреді. Аса арзданса жалынбайды. Арсыздана жалынбайды. Дінгеде одан кейін кісі дін екен енді. Жарайды. Осы жерде жоқ, осымен аяқталады. Дінгеде жақсы білгендік деген сөзбен. Білгендік керек дейді. Жарайды. Енді осы жерде біз Абайдың осы 25-ші қара сөзі дін мен білім мәселесін қатар алып келе жатқандығын аңғарып отырмыз. Дәл осы жерде біз екінші бір дүниенің шықты бағына араб парсында білмек керек деді. Бірақ осы жерде Абай осы сол кезде өзінің ортасы қалай болғанда да адам енді сол кезеңнің тысқары кете алмайды ғой. Сол кезеңнің ағысынан, ішкі қатынастарынан, басқарылуынан адам алыс кете алмайды әрине. Ал сондықтан ол кезде не десеңіз де еріп жусатып тұрған тіл, ғылымның тілі орыс тілі болғанда қайдан анық. Ал бүгінгі 21-ші ғасырдың тезінде тұрған Абай әрине орыс тілін бүгінгі ағылшын тілінің үлкен күшінің әлеуеті тұрған кезде дәл осылай айтпаған болар еді деп есептеймін. Сондықтан бұл жерде енді осы жерде мынандай да бір мәселе бар. Есеке жалпы біз кез келген нәрсені ағымдағы ақпараттық ағымдағы дүниелермен бір қосанжарлап қосақтап бірге айтып отыруымыз керек қой деп есептеймін. Себебі жалпы ағымға, уақыттың бір ағымына ілеспеген дүниенің өзі өскен білім деген бір консерваторлық дүние емес қой. Сол уақыттағы болған кез келген әлеуметтік жағдайларға баға берумен, соны талдай алумен білім. Солай дамып отыру керек. Солай дамып отыру керек. Ал енді осы жерде мен мына оны айтқым келіп отырғаны, кеше ғана қазақ ақпараттық кеңістігінде үлкен бір оқиға орын алды. Әрине біздің оқымайтындығымыздан және салғырттығымыздың кесірінен ол мәселенің дені бір жаңағы шығанына шығып бір талданған жоқ. Оның бірде бір дүниесі осы үш тілге бірдей жетік, мен ол тіліндегі білуіне құлап отырғаным жоқпын. Әсіресе оның аргументтеріндегі қанша бізденген сүйегін сарып қылып, бүкіл уақытын сарып қылып, ақыл өсін сарып қылып сондай үлкен дүниені жазған Зәуре Батаева деген ханымды о бастан да мен енді оның дүниесінің бәрін аңғарып жүретінмін. Өте потенциал жоғары естияр адамның бірі. Сол Абайға қатысты көп дүниелер айтты. Енді бұны бұ да бір қазақ қоғамында талдануға тиісті дүние деп есептеймін. Соның ішінде мен бір келісетін жағдаяты бар, келіспейтін де дүниелер бар. Келісетін жағдаятым былай. Мына біз қалай болғанда бұл менің дойымда жүрген дүние еді. Жалпы Абайдың екі бөлімнен қарауымыз керек. Абайдың шырақшысы болған, жарнамашысы болған, тіпті Абайдың осы біз енді кемеңгер, данышпан, қазақтың бір болмысына айналып кеткен Абайдың жалпы тұрпаты алаша арыстар арқылы пайда болды. Ол кезінде өз өмір сүргенде де сондай дәрежеде болған жоқ. Ол Құнанбайдың үлкен ауқымының негізі аға сұлтанның баласы ретінде қазаққа қадірленген. Құнанбайдың ығым да Абайдың ығы болды. Осыны біз мойындаймыз. Өз зордың болады, ығы да зор деген шындығында Құнанбайдың көлеңкесінде тұрған адам болатын. Ал жалпы Абайды абайлық кемеңгерлікке шығарған, биікке шығарған жалпы өз мазмұнындағы деңгейді көрсете алған, феноменалды Абайды көрсете алған алаш арыстар еді. Оны біз мойындамыз керек. Бірақ 30-шы жылдардан кейін Абайдың екінші бір сипаты пайда болды. 30-шы жылдардан кейін жалпы алашшылдардың негізгі көні батты, шапағы сөнді. Өзіңіз біліп отырсыз, алағай бұлағай заман оларды басқа дүниеге салып жіберді. Енді социалистік тұрпаттағы Абайды насихаттап пайда болды. Өйткені 33 жылдардан кейін жалпы Абайдың академиялық тұрғыдан кәдімгі мына КСРО үшін керек бір Абай пайда болды. Осы жерде қарап отыратын болсаңыз, мен жалпы өзім ойлаймын, осы жерденген Абай орысшылдан ғана Абай пайда болды. Мен мынаны дүниені айтқым келеді. Жалпы біз тәуелсіздік
деген келген бүгін әсіресе сәбеттік мына цензурадан кеткеннен кейін тұлға туралы, әдебиет туралы, тіпті Абай туралы біз көзқарастарымыз өзгеру керекенді. Қалай болғанда да. Біз кешегі шабыл мынандай интернет дегеніміз, біз бүгін әлеуметтік желі дегеніміз еркін ақпарат ағысы деп. Мүмкін тәуелсіздік деген сөздің өзі тәуелсіз ақпарат деп түсінуіміз керек шығар. Сонда біз салыстырмалы түрде көп дүниені алып келген кезде, Абай оқыған белгілі бір тұлғалармен салыстырған кезде, Абайдың орысшыл екендігі айдан анық нәрсе. Жалпы бұл жерде бір нәрсені біз мойнымыз керек. Абай орыс экспансиясының ішіне кіріп кеткен Абай. Біз одан коррекция жасаудан қорықпауымыз керек. Өйткені диалектикалық тұрғыда ғылым дамуы керек. Егер біз Абайдың үстіне мына ойы ескірген, мына ойында қарау керек деген түзету жасап жатсақ, ол ердің демек диалектикалық тұрғыда дамуы бар деп есептеуіміз керек. Пұт жасап алудан қорқуымыз керек. Сол кезде мысалы біз айтайықшы, қазір татардың тезіндегі Абайды пайдаланып отыр ма? Бүгінгі уахабизм болсын, бүгінгі біз мешіт пайдаланып отыр ма? Пайдаланып отыр Абайды. Пайдаланып отыр ғой, үлкен қор ретінде. Бүгін ол қазақ десе жалпы қаны қарайған қазақтыққа қатыбастау болатын саяси биліктік жүйе Абайды пайдаланып отыр ма? Пайдаланып отыр. Мойындау керек қой. Ол демек оның кәдімгі сілтемесі бар пайдалануға. Ал сосын тағы да Абайды жаңағы қазақтың жауы қазақ деп ішіне өзіне жау салып жауықтырып қазақ деген бір жалпы дамудың бір тезіне бөрене болатын бұл деген бір артта қалған елдер деген секілді Абай да оны сөккен деген секілді бір түсініктермен тағы да Абай арқылы пайдаланып жәугемдеу түсінігі бар ма? Бар міне. Осы түсініктерден біз сенген Абайымыздың өзі осы түсініктерді ұстап тұратын болса ол туралы қандай ұғым болуы мүмкін? Міне бізді жалпы Абай есейтетін көркейтетін жасампаздыққа жеткізетін Абай дейтін болсақ осы ұғымдардың барлығы тұр және осы үшеуінде пайдаланып отырмыз біз. Яғни осы пайдалану арқылы бірақ шындығында сол Абай ма Абай? Вот осыға да қарайтын шаруалар келді деп мен есептеймін. Яғни орыс экспансиясындағы идеологиялық Абайды құтқару керек. Құтқару керек дегеніміз енді қаттырақ шығар, жалпы қарау керек деп есептеймін мен. Енді осы жерде де мына сонда сіздің ойыңызша болғанда немесе жаңағы Зәуре Батаеваның апайдың несінде бұл жердегі орысша оқу керек деген мәтін негізі Абайда болмаған деген дүние шығып тұр ма? Жоқ, ол Абайдың бұл жерде бір нәрсе анықта менің ол жеке көзқарасымда Абай орысша білу деген мәселен біз мен жерде Абайды кемеңгерлік бір сакралды тұрғыда да емес оны кәдімгі әлеуметтік адами тұрғыдағы бір дүниелерді де түсінуіміз керек. Абайдың жалпы орысты қолдауының дүниесінің өзі ол құнанбайдың саясатына қатысты дүние болған. Өйткені аға сұлтанның жүргізіп отқан саясатта орысшылдыққа берілген саясат қой. Оны да біз мойындауымыз керек. Осы жердегі мәселе, мен бұны Зәуір айтып отқан жоқ, менің жеке ойым, бірақ Абайдың сол кездегі қоғамдық амплуасында орыс тілінің жетекші рөлді атқарған айдан анық, басқаша оны айта алмайды да ол. Сол арқылы енді шықты ғой орыс арқылы. Бірақ біз бүгінде, мысалы дүниеге көзімді ашқан Михайлис деген сөздің өзі, Михайлис пен Абайдың жолыққандығына байланысты біз қарауымыз керек. Осындай да бір дүниелер жасалып кету әбден ықтимал. Деген дүниелерді де мен енді айтып отырмын да. Сөзіңіз аузыңызда. Бірақ енді мен дәл бұл абзацты мен басқаша түсіндім. Жоқ, мен бұны Абай бұрмалады деген дүниеде тұрғыдан айтып отырмын. Жалпы 30 Абай оны мына сөз бұрмаланған деген дүние тұрғыдан айтып отқан жоқпын. Жалпы Абайды 30-шы жылдардан кейінгі ахуалда басқаша талдады демекші. Сондықтан ол тіпті керек болатын болса бұл жерде кешегі әңгімелерде типтендірген Абай деген әңгіме бар. Ол шынымен де мысалы бұл үлкен мәселе кеше қозғалып отқан мәселеде сондықтан Абайға саналы түрде сөз қосылуда ой қосылуда ықтималдығы әбден болуы мүмкін. Себебі біздің мына қара сөздің өзі мен сізге айтайын, осы қара сөздің өзі талданып отқан қара сөздің өзі ең қызық жер хронологиялық генезисіне қарасаңыз бірінші 1909 жылға шыққан алғашқы Санкт Петербургтен шықты деген Абайдың алғашқы өлеңдері бар емес, ол жинақта жоқ. Мысалы Абайдың көз алаш арыстарының тұсында жеті ақ қана қара сөзі Абайдың ақыл сөздері ретінде жазылды. Ал одан кейінгінің барлығы жоқ, ол қолжазба ретінде де жоқ. Одан кейінгінің барлығы телінген дүние ретінде. Мысалы, біз мына бір дүниені түсінуіміз керек. Шындығында Абайдың мысалы ондайды ойды айтуымыз керек деп ойлаймыз. Мысалы, Абайдың феноменалдық тұрғыда біз айта алмайтын үлкен кемеңгерлік деңгейдегі ойлар бар. Бірақ жаңағы ана ноғай тұр, одан біз неге сорлап қалдыған жерде жаңағы сарт тұр, неге сорлап қалды, орыстың да біздің жаңағы ақиретіміздің киімін жаңағы өзбек тігеді деген секілді, егінде солардікі деген секілді мәселелеріне бар ғой енді Абайдың бір таусылып қазақты басқа ұлттардың алдында да біз одан да төменбіз деген деген сыңай айтатын дүниесі бар ғой. Бірақ осыны мысалы, осыны Сұлтан Махмұт Торайғыров та айтқан.
Жана жерде татар тур, өзгөлөр менен катар тур деген секилди. Бирок ошол секил дүйнөлөрүңүз типтендирген дүйнө болуу мүмкүн. Яны бирөө жазууда мүмкүн деген маселелер болуу мүмкүн. Деген секилди маселелер болуп турду. Яны бир жерде энди жарайды, ол аңгемеге биз кийин кайтадан ураларбыз. Бирок Абайдын идеологиялык турунда кеңестик, өткөн Кунанбай баласы айтты десе, казактын ол Абайга токтойтуну Tıpkı Kunanbay'dan burası kulduktuğun tez retinde de sunan sosyalistik jüyüge gelinme ökbesi üç gün ökşesi kanağın Abay'da bizge paydalanan da jağdayatlar bolğun. Onun için de biz ana alında özgörtülgün belgülü bir oğumdarın da aytkabız. Sonduktan, kalay bolğanda da mana belgülü bir orsız oğumdarına baylansı da koyulandırı mümkün ba degen jekeli oyum koy menim. Hem de mümkün. Arğıray. Endi men o sabzası boyunca özümün oyumda etim. Bül jerden de men jağı atalgan makalanı əl oqıp ülgürgün joqmın. Ekinci jağından Abaydın ömürine qatıstı, şarmaşılığına qatıstı, jalpı izdenisite jürgün adam emesmin. Sonduktan men bül jerdegi sözdü, naqtı Abaydın sözü, jene qanday maqsatpen aytı degen mağınada taldağım geled, aytıqım geled. Бул жерде орусча окуу дегенде инде орусча деген сөздүн орнунда агылшынша, парсча, арабша, грекше деген сөздүн кез келген туру мүмкүн. Эгер мисалы биз кезиндеги Рим империясы дәвүрүндө өмүр сүргөн болсо бай, грекше деп айтуу да мүмкүн. Бул адамзатка мисалы эң алгач Рим империясы калай пайда болду? Олардын неси күчөйдү? Ғылым білімі экономикасы демократиялық ең алғашқы демократиялық республика құрды әуелі сөйтіп күшейді заманымыздың 3-ші ғасырына дейін олардың несі кәдімгідей 1000 жылға жуық ұстап тұрды әлемді былайша айтқанда мәдениеті бірақ неге 3-ші ғасырға келген кезде жаңа христиан дінін мемлекеттік дін ретінде қабылдатты осы діннің жаңағы тұмшалауы мен ғылым түгел артта қалды 15-ші ғасырға дейін сол қараңғылыққа Европа тұтас шомылып кетті мысалы. Ал одан кейін сол кездегі гректердің, римдердің жаңағы философиясын алып шыққан, ғылымын алып шыққан ол араб әлемі болды. Ол кезде біздің түркілерден де, парсылардан да ғалымдар шықты, олар түгел арабша жазды, арабша оқыды, арабша білім алды. Тура сол секілді олардың мысалы қазір араб ғалымдар деп атайды. Оның ұлтының түркі болуы немесе парсы болуы ол жерде маңызды болып тұрған жоқ, өйткені ол еңбегін арабша жазды. Араб дүниесі болды да, егер тура сол кезде Абай өмір сүрген болатын болса, арабтыған оқу деп айту әбден мүмкін еді. Өйткені ғылымның бәрі сонда, иә, жетекші әлемнің жетекшісі сол болды. Ал ол фундаменталды ислам қалай дамыды, қалай көтерілді, солай жаңағы ғылымды араб әлемі де жойды. Осы жерде есеге сөзіңіз бөлек өтейін, ұмытпай отырыңыз оқиға желісін. Мен қосақтап жіберейін, себебі қазір ұмытып қаламын ғой. Өйткені біз мына жерде сіз жаңағы Римнің құлауындағы кері кетуіндегі мәселесінің бәрін айтып отырсыз ғой. Осы жерде мен бір жаңа ойды қосақтай кеткім келіп отыр. Жаңағы бір шала қалмасын деп біз диалектикалық тұрғыдан Абайға коррекция жасайтын, оның үстіне қарай алатындай призмаға көтерсек, оған қуану керек деп мен жаңа айтып жатырмын. Неліктен? Осы жерде екі нәрсе бар. Біздің жалпы ойлауымызда мына бір адамдардың бір тұлғаны биік қойып алып соның айналасынан өзіміз қорқып оның тіпті сакралды ритуал қылып қорқып отыратынымыздың себебі ана пайғамбар мінсіз деген дүниеден келген ұғым сондықтан бұлар ана сол ұғым әбден сіңіп алғандықтан бұларды мін болмайды деген тұрғыдан әбден қалып қалған екіншіден мына діни дамумен біз діни диалектика мен ғылыми диалектиканың осы жерде бір нәрсесін айтып өтейік мысалы былай мысалы Ньютонның өзі айтады мен дейді Коперниктің иығына шығу арқылы биіктікті көріп тұрмын дейді ал мысалы сіз қарасаңыз мысалы ғылымда сіз біреуді жоққа шығару арқылы немесе соның идеясына шығу арқылы арға қарай жылжып отыратын болсаңыз оларда алдағы мақсат алдағы көзқарастар жаңа көзқарас ретінде болатын болса дінде керісінше болады мына диаграмма керісінше жүреді мысалы қазір менің сөзім менің мысалы мен бірдеңе айтып отырсам дінге байланысты мына боғымды жеген не айтып отыр дейді менен гөрі дінде кімнің сөзі авторитет имамның сөзі әсіресе мысалы Ахмет Ханбалдың сөзі я болмай имам ағзамдікі ал бірақ оның дәуірменен ары ғой оларда авторитет яғни дін негізгі мәселені неге түсіреді олардың бәрі статистикаға түсіреді ал ол ақыл ойға жасампаздыққа түсірмейді көрдіңіз бе ғылымның сұмдықтық жері ол статистиканың былайша айтқанда артына да қыспайды ол жасампаздыққа қарай шығармашылыққа қарай кетіп отыратын болса дін артқа қарай яғни ол жерде авторитеттер кімдер ең жоғарғы авторитет отырған сахабалар болуы мүмкін ең көрдіңіз ол артқа кетіп баратыр мынау алға кетіп баратыр яғни сіздің биіктігіңіз алға қарай ойлау болатын болса мұныкі артқа қарай яғни мен қазір бір екі имамның я болмаса екі хадис келтіретін болсам мен жетілген адам және ең түсінген адам мен болып есептедім көрдіңіз бе осы секілді ұғымдар
Rim'nin de, mene bizdin de bugün tüsünü tümüne jetken sol. Bu öte durus aytas. Sosun endi bul jerde tora sol gözde jañagı aytıp oturmuş Europa eden aldı. Arap'tan Osman İmperiyası'nın ışkının gana aldı da olar tutas men jañı dünyö jasap çıkardı da. Özdür endi kazır Europa alemining aldında mısal. Endi osu bir neşe jıl burun jañagı bilim jäne gılım ministri boldı. Kim edi? Сагадиев па? Я, я, Сагадиев. Сагадиев. Ерлан Сагадиев. Я. Ғылым және білім министрі болды. Сол кісінің бір сөзі болды. Әлемде жаңа 99%-ға жуық ғылым тек ағылшын тілінде жазылады. Сол елде мысалы жылына бәленбай 100 мың кітап шығады. Ал оның 5%-на да жетпейді француз тілінде шығатын кітап. Ал оның 2%-на да жетпейді жаңағы орыс тілінде шығатын кітап деген осындай нелерді келдіріп, біз жаңағы ағылшын ғылымын, ағылшын тіліндегі ғылымды жылына қанша аударсақ та оны қуып жете алмаймыз. Сондықтан тұтасымызбен, бала шағамызбен қосып ағылшын тілін оқуымыз керек, бірінші сыныптан бастап ағылшын оқуымыз керек деді. Бұл жерде логикасы дұрыс. Бірақ тура жаңағы діннің несі келіп отыр да бұл жерде. Анау неге бару үшін араб тілін білу керек деген секілді, жұмаққа бару үшін араб тілін білу керек деген секілді. Бұл жерде нені жасайтын, мәдениетті жасайтын, ғылымды жасайтын кімдер? Ғылымды жасайтын, мәдениетті жасайтын жалпы халық емес қой. Ғылымды мәдениетті жасайтын ұзап кетсе халықтың 1% немесе 5% болуы мүмкін. Оларға ең бастысы қаржылай не болу керек, көмек болу керек. Бізде мысалы қаржылай ешқандай көмек жоқ мысалы. Сондықтан бұл жерде ең әуелі сол кезде ғылым министрі болып, ғылым және білім министрі болып отырған адам бұдан көрі ғылыми институттарға қаржыны артығырақ бөлуге, ғылыми қызметкерлердің айлығын жоғарылату жағын қарастырған кезде әлдеқайда ұтар еді деп есептеймін да. Өйткені сіз мысалы бір ғана ұжымның ішінде бір 10 жетекші адам бар дейік, сол 10 жетекші адам шетелден оқыды, үлкен ғылым білді. Олар келеді да, жаңағындай сол ғылымның үстіне шығады, оның иығына шығады да өзінің ойынан жаңа ғылым жасайды. Сөйтіп барып жаңа топырақта жаңа дүние пайда болады. Израиль мысалы өзінің тілінде өзінің мемлекетін жасап алды. Өзінің ғылымын жасап алды. Қазір әлемде медицинада алдыдағы мемлекет. Медицина ғана емес, бүкіл ғылым саласында алдыдағы мемлекет. Жылына не бойынша бюджеттен бөлетін қаржысы жаңа ғылымға әлем бойынша бірінші орында. Процентке есептеген кезде өзінің ұлттық бюджеттің процентіне қарай есептеген, ол ең жоғары процентті Израиль бөледі екен ғылымға. Одан кейін орында жаңағы ақш, Жапония, Еуропа елдері кетеді. Сондықтан бұл жерде енді түсінікті тұрда бізді жалпыламай келіп бәріміз мысалы ағылшын тілінде сөйлеп кеттік дейік. Ал сол бәріміз ағылшын тілінде сөйлеп кеткен кезде сол біз білімді болып кетеміз бе? Есесіне қазақ деген ұлтты жоғалтамыз. Мысалы бәріміз орысша сөйлеп кеттік қазір мысалы. Соған білімді болып кеттік. Кезінде солай жүргізілді. Данышпан болып кеттік бе? Жоқ, ол бұның өзі абсолютті тезис емес. Сондықтан бұл жерде әлемдік тәжірибеде қарасақ, есеке Жапонияң отыр. Тіп сол ағылшын тілін сол артына да қыспай. Былай қаттырақ айтқан кезде Қытай отыр мысалы. Қытай отыр. Я болмаса мысалы неміс отыр мысалы. Аз жылдан соң тіпті Қытай бүкіл ағылшын әлемін басып алуы әбден мүмкін. Өйткені ауысып отыр. Ғылым мен ненің саласын. Мысалы сондай болады. Ендігі әлемнің центрі Қытай болып кетуі де мүмкін. Мәдени центрі. Сондай дүниеде сондықтан да бұл жерде қатып семген дүние болмау керек. Ешқандай да жаңағы бұл жерде Абай өз дәуірінің адамы. Өз заманының адамы. Сондықтан оның көріп отырған жаңағы биігі, ауқымы сол. Ол өйткені бүкіл ғылымды орыс тілінен алып отыр. Ол көзін ашса шынымен Михайлов ашқан болуы әбден мүмкін. Ол оқыған білімді адам мысалы неге айдалып келген, бір сөйлесетін, сырласатын жақсы адам іздеп жүр. Аяқ астынан бір Семейге келген жаңағы тымақ киген қазақты көріп қалады. Кітапханада жүрген. Сөйтіп барып екеуі дос болып кетеді, сөйлеседі, пікірі жарасады. Өстіп барып енді бұл жерде Михайловтың да белгілі деңгейде абай көзін ашқан шығар. Ол жерде ақпарат деген бар, сосын адамның ойлау ауқымы деген бар, оны қорытуы деген бар. Сондықтан Михайловтың еңбегін алып келейік, Абайдың еңбегін алып келейік, екеуінің енді несі бірдей шығар алған ақпарат, бірақ жасаған қалдырған мұрасы еңбек әрине Абайдікі мол болып тұр ғой. Енді
Жаңгеге сөздөр кара жалгастырайык. Ар бирөөдүн тилин өнөрүн билген киши онун менен бирдей дагуласына кирет. Аса арсыздана жалынбайт деди кой. Сосын динге де жакшы билгендик керек деди. Энди жоргалык менен көңүлүн алсам деген надан әке шешесин агайын жүртүн динин адамчылыгын жаурунан бир каккынга сатат деди кой. Тек майордун күлгөнү керек деп көт ашылса да кам жемейт. Орыстың кылымы жаңа айтып өнөрү дүйнөнүн кылты, аны билгенге дүйнө арзанырак түшөт. Лакин осы күндө орыс кылымын баласына үйрөткөн жандар сонун кару менен тагы да казакты аңдыса мекен дейт. Эсиңизде болсо, мини. Энди ошол жерде эсиңизде болсо, осуга Абайдын сәүлөсүн көргөнчө, булай айтканда Абай сәүлөсүнөн дүрөп чыккан деп эсептесек болот. Абай мектеби деген жалпы мектеп кой, Абайдын жаңы биздин түшүнүгүбүздө Абай кезинде мектеп салмаган, медресе салмаган дегенде сыңай тагы дүйнөлүндө айтып жатыр, бирок Абайдын өзүнүн оюнан, ой аксынан арткандай мектеп керек. Ал кешеги алаштын өзү азаттык угумунун барлыгы азат философия дегендин өзүн осу Абайдан тиктеди деп айтууга болот. Энди мына жерде сол Абайды этене жакшы билген адам Абайдын булай айтканда руханий коруна нарек алган адамдын бири Жүсүпбек Аймауытов. Осу Жүсүпбек Аймауытов Абайга карсы сөз айтат, сиз улутту сүйүү деген макаласында. Эсиңизде болсо, сонда ал айтат, жалпы мына орус тарбиясын алган бала болмайды деген. Эсиңизде улут кызматкер боло алмайт деген. Олардан эчтиң чыкпайт деп жалпы мына ал энди эсиңизде болсо, Абайдын өзүндө да кичине өлөңүндө күмөн бар, интернетте окуп жүр деген. Энди шындыгына түземдик элита деген пайда болду да. Түземдик элита дегенибиздин өзү энди түземиске элита. Сол кездеги казактын мындай энди түшүнүк нерсе го жаңагы тектик әүлеттин жойуп тастагандан кийин онун ичинен өзүн башкаратын жаңагы басал десе шашылатын белгилүү бир адамдар тарбиялоо сонун бир несин пайда болуу керек болду го өйткөн өзүн ичинен коюу керек Элтай Эрназаров деген адамдардын баары сол дүйнөдөн чыккан болот жаңагы кам безер каты бас ичинен аянбайтын сол интернеттен әсіресе оның ішінде әлеуметтік тұрғыдағы тектік тұрғыдағы мәселесін бәрін қарай келіп солар оқытқа қазақ шынын айтқанда солардан зардапты бет тартты соған күмәнданған Абайдың өзі интернетте оқып жүр талай қазақ баласы деп айтып келеді да ойында жоқ олардың шариғат шаласы жәрбі жүрек шариғат дегенде норма тұрғыда емес кісілік парасат ұғым ретінде қарайық сонда олардың ойында шедринде жоқ салтыкпты толстойда жоқ дейді я адвокат я жаңагы сонду айтып келди айткандай Абайдын сол осу күмөндөгөн дүйнөсү айнымай алдынан чыкты алдынан чыкты ягъни ошол жерде да мисалы биз бир нерсени карабыз керек чыгармачылык кез келген текстти карап атканда онун эволюциялык тургуда ал онун үчүнчү немесе төртүнчү типти эң соңунда тагандык баспалдагы болуу мүмкүн биз кез келген тексттин шедевр жасамообуз керек өйткени Абайдын эволюциялык дамуу бар калай болгондо да осу орустун дүйнөсүн Абайдын кайтадан айланып келип карсы ягъни осы пикирин адамдын өзү өзүнүз карсы келип отурган. Адамдык дамуудун тезиси сонун өзүңүз билесиз осыдан үч жылга көз карасыңызга азыр түбөгөйлүү карсы келесиз. Азыр уну күлүүң мүмкүн. Күлүүңүз мүмкүн. Сондуктан ал Абайда да кадимки көз карастын өзү эңбек деген бала секил көз карас деген адамдын туура дамуу секил дүйнө болгондуктан мына энди осу жаңадан жаңы озат дейтин болсок Жүсүпбек ошол жерде карсы келип отур. Озду дейсиз го. Иә, негизи ой бул жерден бир пикир жагын энди осы жерде мен қоса кетейін. Қазақша күзетші болу деген ұғымды айтып отыр. Жаңағы сол кездегі 20-шы ғасыр басындағы орысша оқыған балалардың не үшін жаңағы қазаққа қарсы жұмыс істегендігін қазірдің өзінде орысша оқыған балалар таза мемлекет үшін қазақ үшін қызмет істей қойып бекіте алады. Өйткені бұл жерде ұлттың психологиясы деген дүние бар да. Сіз мысалы жапонша оқыған жапониядан оқыған қазақтан немесе жаңағы ақштан оқыған қазақтан парижден оқыған қазақтан ондай мінез көрмеуіңіз мүмкін ал бұндай мінез көретін себебіңіз орыстың әсіресе 19-шы ғасыр 20-шы ғасыр орыс психологиясындағы империалистік идеяның жаңағы империалистік ненің бір өте асқынған түсі шавинизмнің өте асқынған түсі қазірде мысалы путиндік режим путиндік жүйеде шавинизм асқынған нелер ұрпақтар әлі де бар ал бұлар шавинистік бұл кәдімгі үлкен жүйеде шавинистік топ олар орыстан басқа халықты халық деп санамайды адам деп есептемейді сіз жалғыз өзіңіз солардың ортасына түсесіз
Sizdin günü boyu olar sizdin iyisinizge, sizdin adam emes ekeniñizdi, jañağı naşar ult ekeniñizdi, sizdi adam dep qaramay, sizdi ult, basqa bir ult retinde bölek qarayt. Bular jañağı ult dep bölet adamdı. Ult ult dep. Al siz Aqşqa barıñız, sizdin qay ult ekeniñizde şarbas joq. Mümkün Kevin bolarsız, mümkün basqa biri bolarsız, jüre beresiz. Asetin bolasız. Ya, sizge bär bolğan. Al Japoniyağa barıñız. Japondar öte kişpeyin. Olar endi neде tarihta jañağı dünyözülük birinci soğus bar, ikinci soğus bar, soğustardı basından ötküzüp bar. Bular özlerini özleri tüzögün, kadimgidey özlerini, özlerinin minizine, filosofiyasına, ulttuk bolmusuna korreksiya jasagan halk. Eñ bizdin tipte Japonda Japon kutparmada kişpeyildi. Sol goy. Osı jerde biz endi Japonda öte katty zerttewimiz kerek de bulayınşa aytkan kezde. Olar Japondar tarihta bulay oyladı. Жаңағы арғы тарихында олар аралда аралдың ішінде ғана жатты да, олар айналасында ешкім болмаған соң әлемдегі жаңағы жан теңгенмейтін халық біз деген сондай бір не болды да. Ой болды оларды. Өздерінің дәстүрін қатты ұстанды. Сосын жаңағы 1800-ші жылдарға қарай не ашылды? Теңіз жолы ашылды. Еуропалықтар келе бастады. Сол кезде олар өздерінің жаңағы ең керемет ұлт емес екенін түсінді. Al osu kezde deyip de olar osu kezdegi Japon halkı jağı jılına neşe ret jer silkinisi bolatın, janar tauda atılatın, atılu kaup turgan, sonday bir aralda jalgız kalgan ulttardın içinde en bir nesi sekildi sezinet deyip. Halktardın içinde en blanş etken kezde beşara halk sekildi sezinet deyip de. Sonduktan olar künne özlerine özleri ne berip oturat. Jağı küş berip. Biz özümüzdü saqtawımız kerek dep. Sosın başqa xalqlardan aldında, kezgilin xalqın aldında kişpeylik tanıtıp turat deyin. Osı jerde bir dünyanı aytaqşı Eseke. Biz endi jañağı Abaydın özünün körip otqan dәwirindegi öz şındıqtarı men kemengerdin betpe-bet endi adam arasında adam özü biraq närsenin tezinde oy qortadı qo, qancha tanışman bolsa da özünün aqparatının negizinde körip otqan qoğamının negizinde gene oy tüyedi. Ол солай нәрсе адамға адами шарттарға біз дұрыс қарауымыз керек оны жаңағыдай бәрібір неден асып кете алмайсыз ғой кете алмайды ғой адам адам өзінің ақпараттың тезінде ғана адамның ойлау ауқымы шығады деп есептеуге болады сондықтан абайдың ақпараттың барлығы алып отқанымыз орыс енді біз осы жерде бір мынандай дүниені қарақана қарақшы қазір шындап келгенде де біз орыстың міне одан бері атта екі ғасыр өтсе де қазір шын айтқанда біз орысша білмейтін болсақ біздің адами біліміміздің өз төмен болып қалайын деп тұр Өзі біз мойындауымыз керек. Қазір өз шындығы қалды, орысша білмейтін белгілі бір адамдар бар ғой енді. Олардың жазып отқан дүниесінің дені сол көш бір фольклорлық деңгейде ғана дүние бар. Мысалы, әлі күнге дейін біз не десеңіз де, қазір өз шын айтсақ, орысша білмесе қазірден адам болып қалайық деп тұрмыз өз. Әрине. Оны біз мойындауымыз керек. Сондай экспансиялық саясатты, сондай бір шығармайтын нен дүниені бізге бір жасалып тұр да. Өткен қазір енді қазақтың қалай болғанда да менің өзімнің түсінігімде нарығындағы бір 60-70 пайыз деп 80 пайызға дейін орыстың ақпараттық өнімін біз пайдаланып отырмыз, мойындауымыз керек. Ал шындығы қазір қазіргі осы Қазақстандағы тұратын диаспора ретіндегі орыс халқы мен шындығы хабарды да Қазақстанда көрінбейді деген кепілдік беремін. Олар тек қана орыспен ғана, орыстың ғана передачалары мен бағдарларымен қарап отыр. Оны біз мойындауымыз керек. Сондықтан біз қазір тәуелсіз дегеніміз одан атта екі ғасыр өтсе де қазір орысша білмеуіміздің өзі кәдімгідей деңгейдегі сіздің мына дүниені түсінуіңізге салмақ кәдімгідей деңгейдегі сондықтан осыны да білмегендіктен біз мойындауымыз керек абай ана ғасырда айтқанмен де міне қазір орысша білмегеніңіз өзі енді біздің ағылшыншамыз онсыз да шамалап қой енді жоқ деуге де болады нөлге тепе теңдіктегі деңгейде десек мысалы қазіргі дүниені ептеп тануымызға бір енді тұманды күндей тануымызға да орыс тілі арқылы септікпен отырмыз біз оны мойындауымыз керек енді осы жерде жаңағы ары қарай жылжиық жаңағы біз айтып өткен жоқ ол ондай ниет керек емес дейді малды қалай адал еңбек болғанға табады екен соны үйретейік мұны көріп үйренушілер көбейсе ол ұқсаған орыстардың жұртқа бірдей законы болмаса законсыз қорлығына көнбес едік дейді қазаққа күзетші болайын деп бізде ел болып жұрт білгенді біліп халық қатарына қосылудың қамын жейік деп деген ниетпен үйрену керек міне көрдіңіз бе қазір де орыста бағанағы сөз қайта шығып жатыр қазір де орыста оқыған балаларынан артық қазақ қазір де орыстан оқыған балалардан артық жақсы кісі шыға алмай тұр себебі ата анасы ағайын туған бір жағынан бұзып жатыр сөйтсе де оқыған балалар ана оқымаған қазақ балаларынан үздік озық не қылса да
сөз доқтурса да болады оларға. Жақсы атананың балаларды балаларда көп оқыған жоқ. Қайта кедейдің балаларын орысқа қорлап берді дейді. Бағанағы біздің айтып отырғандағы жаңа түзембегелікте тағы нәрселерді. Абайдың осы жердегі біз жаңа интернетте оқып жүрміз. Өлеңдік версиясы екендігін көріп отырмыз. Олар осыдан артық қайдан барсын? Және де кейбір қазақтар ағайымен араздасқанда сенің осы қорлыңға көнгенше баламды солдатқа басыма шаш, аузыма мұрт қойып кетпесін бе деп кетпесем бе деп ішеді. Осындай жаман сөзді Құдайдан қорықпай, пендеден ұялмай айтқан қазақтардың баласы оқығанмен не бола қойсын? Сонда да өзге қазақ балалардан артық үйренгені немесе қай көп үйреніпті. Кірді шықты тілді қайта түбегейлеп оқыған бала да жоқ. Әкесі ел ақшасымен оқығанға әрең оқытады. Өз малын не қылып шығарсын? Турасын ойлағанда балаңа қатын әперме, енші берме, барыңды салсаң да балаңа орыстың ғылымын үйрет. Мен мына менің айтқан жолым мал аяры жол емес. Құдайдан қорқ, пендеден ұял, балаң болсын десең оқыт мал аяма, әйтпесе бір ит қазақ болып қалған соң саған рахат көрсете ме? Өз рахат көре ме? Я жұртқа рахат көрсете ме деп хакім сөзін аяқтайды екен. Енді шаш қойып, сақал қойып кеткен деп. Осы жерде мына біз мына қазақтың дейді сол кезде орысқа баласын қазақ бермей жатыр деген бір сөздің шығып отыр. Яғни бермей жатыр, ол күшпен алып оқытып жатыр дейді. Себебі осы жерде біз мына бір дүниенде айта кеткіміз керек секілді. Ана солдатқа деген бір балам солдатқа беріп дейді, басыма шаш өсіріп дейді, безіп кетсем бе деген секілді, енді өзінің бір не секілді болып тұр ғой енді. Көңілі қалғандағы бір дүниесі, осы жерде сізге бір байқайтын дүние бар. Мысалы, осы орысты жалпы жат көру ұғымы қазақтың. Орысты жатырқау идеясы, орыс дегенде көрген көзде кәдімгідей бір денесі тіркенетін, рухани денесіндегі болмысы тіркенетін дүние бертінге дейін пайда болды. Керісінше қазір бізде осы орыс деген біздің бір ең бір қалай деп айтсақ, ес алмастай, тіпті орыссыз күн көре алмайтындай, ол біздің бір рухани шапағатшымызға айналып кеткендей деңгейде біз жатырқамайтындай деңгейге түстік. Мұны мен айтқым келіп отырған дүниеміз, мысалы біз қалай десек те, кешегі мысалы 16 жылғы көтерілісті біліп отырсыз. 16 жыл көтерілісті. Ал ол көтерілістің де шығу себебін біліп отырсыз ғой. Өйткені июнь жарлығы бойынша патшаға әскер алмау туралы болды. Яғни бермейміз туралы болды. Ал енді алашорда білесіз, ол енді стратегиялық тұрғыдан ұзақ ойлайтын ел, алғашқы қазақтың циклондық қатынастарындағы қозғалу динамикасын біліп отырғандықтан олардікі басқаша болды. Бірақ осы жерде біз не десек те, жаңа кімді Амангелді Имановты да кінәлай алмаймыз. Себебі осы жердегі қазақтың жалпы, қазақтың қарсы болып тұрғандағы жағдайы ол саясатта да ештеңе түсініп отқан жоқ. Неге қазақ орыс үшін кеудесін оққа беру керек? Неге өлу керек? Неге өлу керек? Ол орыс емес пе деген нәрсе болды. Яғни оны жат санағандағы. Ол жердегі бір саяси тұрғыдағы аңғыл-жыңғылдың бәрін түсініп отыр деп айта алмаймын. Бірақ жалғыз ақ қана қазақты атқа қондырған, қолына найза ұстатқан, яғни қарсы болған дүниесі осы ғана. Оны басқа ешқандай құпияш жоқ. Сонда оны қазақтың бертінге дейін жат көру, орысты жат қабылдау бар. Ал енді сіз ойлап көріңіз, ары қарай 25 ақ жылдың төңірегінде орыс идеологиясын қаншалықты деңгейде және көк ненің көк жөтелде жүргендігін 25 ақ жылдың тезінде біз білесіз ғой, екінші дүниелік соғыс басталды. 16 жылғы соғыс бірінші дүниелік соғыстың негізінде болатын болса, екінші дүниелік соғыс басталған кезде Мәмшік Мәметовадан бастап сіз сұранған хаттарды көріп отырсыз. Сонда 25 ақ жылда жаңағы қазақ қолыма орыс үшін қан төкпей, мен не үшін қан төгуім керек деп отқан қазақ жаппай сұранып кетудің өзінің ар жағында жаңағы біз шындығына мына еңбек деген қайырден еңкейген қайырден еңбек деген балаға дейінгі, яғни орыс үшін жан беретін жүйедегі адамды тәрбиелеуді үйренгенімізді көруіміз болады. Осы жерде абайдың жаңағы мына орысқа баласын бермейді, оғанша жаңағы сақал қойып бүйтіп кеткенім артық деп орыс болып кетеді деп отыр ғой. Ол да иммунитеттік қарсылықтары ғой. Иә. Қалай болғанда да. Осындай деген мәселелер болды ғой. Бірақ енді және қазақтың кәдімгідей қорқытқандағы қарғыс секілді сөз болып тұр ғой. Өйткенше бүйтіп жоғалайын деген секілді. Бұл жерде енді мына бұлай отыр ғой, жаңа қазақ баласын бермей, байлар баласын бермей отыр дейді енді. Керісінше кедейдің баласын қорлап беріп отыр дейді. Бұл жерде де не бар да? Енді кедейдің баласы ол нені мұрат қылуы мүмкін? Оқуға бара жатыр. Мен байып, жаңағы әке шешемді осы кедейлігінен құтқарсам, анау
нелерге өзүмдүн ким экенимди бир көрсөтсөм деген бир ниеттен барат да. Адам калай ниеттенет, соно алады го энди. Мисалы байдын баласында байлык бар, бийлик бар, бийликти сатып алам десе алып отурсуң, орусту пара алып алуу бәринен оңой дүйнө го энди. Ол кезде, азырда да соо го. Сондуктан ол жерде байлык бар, байлыктын баласы мисалы бийликтин мурат кылмайт ол. Оккан кезде. Ол таза билимдин өзүн мурат кылат. Эгер сол кезде тек байлардын баласы гана окуп, солар гана билим жыйнап сөйтүп келген жагдайда мүмкүн сал башкача болууда мүмкүн эт. Олар билимди гана издейтин эт. Мисалы Шохан Уалихан сол жасынан орусча окуду, орус тилин көрдү. Бирок казак үчүн кызмет этти мисалы. Ошо жерде Эсеке, мен мына бир абсурд секилди бир дүйнөгө суроого жооп берем, сен жассың кой. Жас деген сөз жаңалыкка, акыйкатка жакын деген сөздүн баламасы ретинде карауга болот. Мен мына бир дүйнөнү түшүнбөйм да, мисалы калай болгондо да, я биз орусчадан канча кашшакта, жаңы орусча окутпат. Калай болгондо да кешеге казактын Санкт-Петербургтен окуган Алихан Бөкөйханов, кешеге Мустафа Шакойлар корган болду. Калай болгондо сол өткөн анын барлыгы сол орус менен күрөшүүдүн орустун ниетин, ойлорунун барлыгын түшүнүү аркылуу өткөн жаңы дагыбатына кирсең гана сен орустун белги көңүлдөгү дүйнөсүн угасың деп отур. Бирок ошол жерде абай эки нерсени айырып алуубуз керек секилди. Мына жерде азырда окуган, орусча окуган балдардан жакшы киши чыкпай тур деп айтып отур. Ол жаңыгиндей окуудун ниетинин кателигинен болсо керек. Себеби жаңыгы абайдын өзү данышпан ретинде казактын алдында бети жарык жана атана эке ретинде бети жарык деп эсептейм. Себеби өзү ол адресаты дурус. Сол кезде ол баламды медресеге бил деп бердим, кызмет кылсын, шен алсын деп бермедим. Ал биздики шен алуу болду го. Өйткөнү жаңы сол шен менен казакты коркутуп урда жакка сондо кызмет кылсын. Кимге? Казактын өзүнө, акыйкатына, адилетине, жүйөсүнө, былайча айтканда шындыкка кызмет кылсын деген бала берүү керек деди. Ал осу шындык үчүн күрөшкөн балдар, кечеги индекстеги балдар ол алаш орду этти биз. Бирок сиз мен мына бир дүйнөнү ал күнгө дейин түшүнбөйм. Рас шеткери чыгып адам эл көргөн сайын, жер көргөн сайын көз аяк кеңейет. Арине. Аналогия көбөйөт. Ал бирок неге биз бир дүйнөнү түшүнбөй, бүгүнкү Кембриджини, бүгүнкү Оксфордду окуп келген балдар менен неге Чокай менен салыштырууга да биздин хакыбыз бар го? Кеше гана орда казактын ордасына чыккан бала Алихан менен салыштырууга хакыбыз бар го? Ягъни биз казакты шеттен окуган бала куткарат, университет үлкөн бир авторитеттүү университет куткарат дейтин болсок, биз бүгүнкү жок 35-40 жылда канчама окуттук. Бирок солордун баары азыр әлеуметтик желі деген дүйнө жатыр. Солордун бир шырылдап белгилүү экономикалык моделге байланыштуу түзөтүү жасап жаткан, ой косуп жаткан адамды көрүп отурмун. Жок деп болот. Бул ким сонда? Булар эмне нерсе? Биз осы бир идеялар кешеги араша болгон шетти көрүп келип араша болгон буундун потенциалын болду го энди. Бүгүн солордон неге чыкпайт? Сол мурат неге чыкпайт? Осу суроокту койгон менин мындай заң түрдө хакым бар го деп эсептейм. Арине. Бул менин оюмча да бул жерде тагы да жаңагы Жапонияга оролуп келетин болуп отурмуз да. Анау сол 18-жылы чыккан Абай журналында кимдин Мухтар Эвезовдун Япония деген макаласы бар, өзүңүз билесиз. Сол макаласында айтады, макаласында не келтиреди жаңагы кимдин Жапон императорунун чет элге окууга кеткен балдарга жазган хатын не келтиреди. Жаңагы үзүндү келтиреди. Сонда айтат да, бүкүл Жапондун үмүтү сендерде дейт. Сендер келип осу элди көркөйтсүн, осу элди гүлдөндүрсүн деп отур дейт да. Сондай бир нени биз жаңагы нелерге угундура алмадык. Жаңагы 40 000 студентке биз сону угундура алмадык. Оларга биз мынаны гана айттык. Сен жеңимпазсың, сен жарайсың, сен барып окуп кел дедик. Ол мен жеңимпаз экенмин деди. Башка эчтең ойлогон жок. Ол улуттун карышын окуп жатканын ойлогон жок. Улутка кызметке этүү керек экенин ойлогон жок. Ол өзүнүн жеңимпаз экенин, ана калган улуттун калган өкүлдөрүнүн мыкты экенин гана ойлоду. Сүйтүп барып өзүнүн мыктылыгын далилдеди, кайтып кеп элдин мыктылыгын далилдеп жүр. Сол гана сен мен сенен мыктымын дейт, болду. Ал аны далилдейтин адамга бирөөгө жаны ашуу, бирөө тууралуу ойлоо маңыздуу эмес. Эгер сен бирөө тууралуу ойломасаң, улут тууралуу ойломасаң, оган калай кызмет этем дегенди ойломасаң, оган кызмет этүү жолун да таппайсың го. Әуелі бір нәрсені табу үшін сол туралы ойлану керек қой. Сол туралы іздену керек қой. Дұрыс сұрақ керек қой әуелі. Оларда қойып отырған сұрақ, қайтсем табысты болам, қайтсем жеңіске жетем болды. Бұл жердегі мәселе де сұрыпталу мәселесінде де болсын, үлкен кемшілік кеткен болып тұр ғой. Солай деп айтуға болады. Мына жерде біз былай деп айтайық. Енді
Ахыры айтқан екен, бұл жерде де айта кетуіміз керек қой деп есептеймін. Жалпы біз адамдағы ұлттың қайғысы, этностың қайғысы деген нәрсе тілден шығады. Менің түсінігімде. Жалпы біздің түсінігімізде біз мына бала, мысалы менің балам қазақша сөйлеп жүр. Үш балам қазақша сөйлейді. Бірақ олардың қазақ сөйлеудегі феноменалды деңгейі Абай туғатын, Тәттімбет туғатын деңгейде емес. Біз мен жерде бір нәрсені ұғымыз керек. Ол коммуникациялық ғана деңгейде бар. Біз қазақтың тілін біледі дегенде де, бірақ қазақтың қайғысын ұғатындай деңгейді білмейміз. Мәселенің бәрі содан болып тұр деп есептеймін. Қазір де біздің мына оқыту жүйесіндегі тілдегі ұлттық идеологиядағы қысым, диффузия соған әкелмейтін болса, біз еш уақытта бұны ұқпайды. Менің жаңа үш балам қазақ сөйлейді дегенмен де, ол үлкен деңгейді білетін бала болмайды. Яғни ондай атмосфераны мен көріп те тұрғаным жоқ. Менің алаңдайтын да қорқынышым сол. Оның коммуникациясы ғана қазақ болуы мүмкін. Бірақ ол белгілер болмыстың штрихтарын оқат, біздің қателігіміз не нәрсе? Біз бәріміз сауаттымыз деп ойлаймыз. Е, әріпті оқи алатынымыз біздің сауаттылығымыз емес. Біздің ары қарай ізденбей қоятынымызды, ойланбай қоятынымызды жатыр сауатсыздық. Бүгінгі сауаттылықтың деңгейі әріпті біліп оқи алу емес. Бүгінгі сауатсыздық ары дамытпауымызда. Ары оқымауымызда және ойланбауымызда болып тұр. Ең бастысы ойланбауда. Ойланбауда. Бүгінгі сауаттылықты біз әріппен қарап, әріп білетін адам сауаттылық тұрғыда деп есептемеуіміз керек. Дәл осы секілді тілдің де білу деңгейіндегі категорияны ана бір сөйлеумен, жаттаумен бір сабақ айтудағы мәселе емес. Оның арман мұратын, қайғысын, үлкен дүниесін түсіне алатындай деңгей бар ма ода? Әңгіме сонда болып тұр. Сондықтан бізде мына кеткен балалардың бәрі жасыратын ештеңе жоқ. Мына тәуелсіздіктен кейін тілді жетік білді. Тәуелсіздіктен кейін келген буындағы жалпы осы коэффициентіне шаққан кезде шенеуніктің балалары кетті. Ал шенеуніктің балалары дені орыс қазақшылда білмейтін, қазақтың тілін білмегендіктен оның диалектикалық қайғысында мұңында білмейтін балалар кетті. Яғни Шоқай мен кімнің қайғысы қандай, ол топ тұнық сол тіліндегі өз қайғысын өзі түсініп тұр. Не істеу керек екенін біліп тұр. Сонда Бөкейхановтың өз кез келген тұлға боламын деген адам өзінің тілін, дінін, түсінігін, салт санасын білмейінше ол көш бастап жүре алмайды деп отқаны сол. Сондықтан бұл жағынан біз үлкен қателіктер жібердік деп есептейміз. Енді не де болса, бұл енді негізгі адамның болмысы қалай деген күннің өзінде бала кезден бергі тәрбиеде жатыр ғой. Ол ата-ана әуелі сондай бір жолға сала алмаған соң, ол байдың баласы болсын, кедейдің баласы болсын, шенеуніктің баласы болсын, не данышпанның баласы болсын, бәрібір. Ол өз жаңағы өзінің бас салған жолмен кетеді сол жаққа қарай. Шындығында да Абай балаңды оқыт, одан еш нәрсе аяма, инвестиция құй дейді. Өйткені де жалпы адамзаттың арман мұраты солай деп есептеймін мен. Адам өзінің жетпеген жерін, кеткен әттеген айын, өмірдегі өкінішінің барлығын, өйткені біз шексіздікпен, уақытпен кеңістік мәселесін алған адамның уақыты деген түпке тұрғысы нәрсе ғой, өзіңіз білесіз. Шексіздіктің алдында, кеңістіктің алдында, бірақ адам жаңа ғұмыры ұрпағымен ұзақ деп есептейміз. Сондықтан біз өзіміздің өмірде кеткен есемізді де, әттеген айымызды, осының барлығын бала алғысы келеді. Өйткені бала сенің жаңа мүмкіндігің, жаңа биологиялық тұрпаттағы күшің деп есептейміз, импульсің деп есептейміз. Сондықтан біз осы кейінгі және өзіміздің мына жастарды және өзіміздің балаларды дәл Абайдың арманымен осыны көңілді бір нотада аяқтағымыз келеді. Қазақтың Абайдың қайғысындағы тырнақ ішінде кейігін деп есептейік, мұратын орындайтын, алаштың мұратын орындайтын, тіпті ата-ана ретінде қазақтың мәдениеттен және өнерден, руханияттан жіберген есесін әперетін бір буын туады, келеді деп есептейміз. Содан неше нәрсені аямау керек деп біз де осы қара сөзімізді Абайдың 25-ші қара сөзін аяқтағымыз келеді. Құрметті көрермен қауым, осымен біздің әңгімеміз тәмам. Енді келесі кездескенше тек есендікте жолығайық.